Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер. Қазір біз Нылқы ауданының ең биік нүктесінде, нөлдік нүкте дейді екен, осы 9 жолдың торабы осы жерде екен. Мынадан Нылқы ауданына қарай төмен кетеді, жоғары қарай Үрімші, Қашқар, Турфанға кетеді екен. Ал енді оң жаққа қарай Күнгеске қарай кетеді. Яғни осы 9 жолдың торабы нөлдік белгі дейді екен. Осы жерде ескерткіш тұр, нөл деген, содан шығыс қақпасы Нылқыға қарай ашылады екен. Қытайдағы Іле Қазақ автономиялық облысының Нылқы ауданы аумағында, яғни орталық Тянь-Шань тауларынан бастау алатын Қас өзені, Текес өзені, Қашкөл және Күнгес өзендері қосылып, содан Іле өзені пайда болады және ол Балқаш көліне құяды. Мына біреу, мынау әс деген сөз, мынау өлке жолы 315-ші линия 0 километр. Осыдан басталады. Шығысқа да осы, батысқа да осы, оңтүстік, солтүстік осы жерден басталады. 0 километрден. Мына 0 километр. 318, 315-ші линия. Мынау өлке жолы, өлке жолы. Ж болса мемлекет жолы. Мынау өлке жолы. Іле өзені Балқаш көлі алабындағы өзен. Оның ұзындығы 1469 шақырымды құрайды. Ал Қазақстан аумағында 815 шақырымды құрайды. Жол жасағанда құрбан болған 128 әскерлерді баяғыда жолды қалай жасады, бәрінің ішінде көргізбе ханасы бар ғой, мына ішінде. Қалай жасап, қалай істеген, қанша адам қайтыс болған, қандай жолдар қалай ашып, қалай жасады, соның барлығы осы тарихында, бірақ көргізбесі бар. Музей сияқты, мұражай. Аттар ма? Жоқ, аттар емес. Мынау сол жерде сол осылай құрбан болды деп барлығы ескерткіш жазылған сөздер ғой. 128 жауынгер әскерлер осы жол жасап құрбан болған, содан ескерткіш. Соларға салған ескерткіш. Арт жағында әлгі күмбездер бар. Арқасында аты жолы. 128 әскер. Реалдық өкімет бірінші қалалық әскери районның 84 бірінші бөлімі. Мына аттар 128 әскер. 128 әскер 10 жылда әрең салып қойған. Мына голды бізде. Дұрыс. Мына жол салғанда бұлар кәдімгі жалғыз аяқ ұшсақ жол салды ғой. Бұрын ешбір жол жоқ жерде мына таудың қашап отырып жол салып, содан сол кезде де құлап құрбан болған, ұшып кетіп құрбан болған, жалтастан сөйтіп құрбан болған. Шуырма? Иә, шуырма осы нөсі шуырма деді. Қазақтар шуырма деді. Қазақтар. Асылы қазақтардың атында шуырма деген сөз иректетіліп шуырылып жатқан деген сөз. Ал енді біздің мына өзімізді ортақ жалталаған кезде 0 километр. Осыдан былай қаратай, былай қаратай, былай қаратай нөлден басталып отыр ғой километр. Сонда мынау 9 жолдың торабы ғой. 9 жолдың торабы. Мына жаққа қайда? Нылқының шығыс қақпасы. Былай қаратай Майтау Үрімжіге асып кетеміз. Үрімжіге. Ана Қашқарға да осылай кетеді. Кетіп жатыр ғой ана жерде. Қара тауларды асып Үрімжіге иректеп. Қашқарда осыған кетеді. Қашқарға былай кетеміз. Мына мына Күреске асамыз, Күреске барған жолдан Наратқа түсіп, Нараттан Байбұлаққа асып, Қашқар жаққа. Дұрыс. Мына сол жолдан, иә? Қанша километр еді бұл өзі? Көріңші, мына ішіне. Мына бар ғой ең басы, анау Чиху. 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 Анау Майтау Чихудан басталып, мынадан басталып, мынадан келіп, мына мынау, мына әрқайсысы мынау Чихудың оңтүстік тауы. Мына Байынкөл мочан дейді. Байынкөл фермасы, мына Бабайын несі. Қашылдың даба деді. Қашылдың даба деген. Мына Чорман есігінің осы жерде. Мына Нылқы деп тұр, мына Нылқы. Мынау не, мына Қас өзені, мына Чорма. Мына өстіп, мына Нарат. Мына Нарат деп, мына Сыны деп, Нарат деп тұр. Мына Нарат сақарасы. Мына 218 линия мына қарата кетеді. Мына Құлжаға кетіп барады. Мына Құлжаға кетеді. Мына қарата жүреді, мына. Бұл жол мына қарата жүріп барып, мына Байбұлақ, Байынбұлақ сақарасы. Мынау Қажың ауданы, Қыжың ауданы. Қыжың ауданы. Одан мына Темірлік дабанын басып түсіп, мынадан Темірліктен өтіп, мынау Құшар ауданы болады. Құшар ауданының мынау Тянь-Шань тау сілемін өтіп, содан мынадан Ақырайдан өтіп, мына жерден мынау Құшар ауданына кіреді. Құшар ауданына тоқталады. Мынау Чиқудан басталып Құшарға тоқталады. Бүкіл жол көрсетіп тұр. Жол көлемі осындай да, мына харитасы. Мынау сол неған саған ғой. Туннельдің ішіндегі машинамен немене шығарып жатқандар екен, әрбір қайсының көзін. Арба. Арбалармен. Арбалармен кішкене қол арбалармен тасып, отымен ұрып қашап, өстіп жасаған екен, жаппастап. Дұрыс екен. Мына сасыбай шығып тұрып қашап алады. Мына бұрғылап жатқандар. Мына бір жоты. Отменен қазып мына жасаған екен. Мына аналар көтеріп осып жасап, міне осып жасап бітірген нәрсе екен. Мына жақта жазып қойыпты. Мына жақта жазып қойыпты. Мына түсіндіріпті. Басы осы жолды мына Бусанды Күшар жолының басы Бусанды Майтаудан басталады екен. Майтаудан Қарама мұнай қаласы Майтаудан басталып, ана Көне Жібек жолы Күшар қаласынан тоқталады екен. Жалпы ұзындығы 562-де 7 километр екен. 75 километр екен. 500 қанша километр жолда? 500-600 километр жол жалпы ұзындығы осындай екен. Бұл қала пәлен деген таулар, тау сілемдерінен, құмда далалардан өтіп, қалың ормандарды басып өтіп, осында күрделі табиғаттарды жеңу арқылы қарлы борандардан өтіп, осында жасалған деп отыр. Бір күндерде параллель жасап, 10 жыл аралығында осындай не қылып, жалпы ұзындығы осындай километрлік 3 түнел бар екен жалпы. 3 түнелдің өз ұзындығы 3352 метрлік түнелдер екен. Түнелдер. 65 көпір салыныпты. Ұзындығы 1900 метрде екен көпірдің ұзындығы. Жалпы осындай болып, осындай жасалған болып отыр. Тарихын жазып.